компаниясының тобы сіздерге арайлы таң сыйлайды. Арнамызға жаңадан қосылған көрермендерге қайырлы таң дейміз. Күндеріңіз тек қана сәттіліктен басталып, әрі қарай сәттіліктен жалғасын. Ендеше, қымбатты көрермендер, біз өздеріңізбен мана бәріңізге уәде еткендей, біздің арнамызға, біздің студиямызға қонағымыз, ұлағатты ұстазымыз Айнұр Тоғымбаева әбдінақызы, видеолеріңізбен айта кетсек, барша халыққа жоғарғы санатты ұстаз, Астана медалінің иегері. Қош келіпсіз. Қош келіпсіз. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күйім керемет. Өткен жалпы өзіңіздің керемет мерекелеріңізбен, айтулы төл мерекелеріңіз үшін жүректен құттықтаймыз. Ендеше, алғашқы сұрағымыз бірден ұстаз болу үшін қандай қасиеттер қажет? Сол жөнінде айтсақ. Ұстаз болу ең алдымен адамнан мейірімділікті қажет етеді. Себебі сен өзіңнің алдыңдағы шәкіртіңді шын жүрегіңмен сүйе білмесең, оның кейбір кемшіліктерін кешіре білмесең, сенен нағыз ұстаз шыға алмайды. Сондықтан да ең алдымен адамның бойында кешірімділік, мейірімділік, жанашырлық, баланың бойындағы дарынды қасиетін көре білу секілді қасиеттер қажет. Яғни шәкірттерге екінші ана болу керек дейсіз ғой. Әрине. Жалпы осы бүлдіршіндермен жұмыс жасап жүрсіз иә. Бүлдіршіндердің осы 10 жыл бұрынғы балалардан айырмашылығы бар ма, болса қандай, осы жөнінде айта кетсеңіз. Бұл бір қызық сұрақ екен. Енді мен өзімнің нақты практикамды айтатын болсам, осыдан 10 жыл бұрын мен Шалқар қаласындағы номер 1-ші орта мектепте 12 жылдық білім беруге көшудің эксперимент 1-ші асынымын қабылдап алған болатынмын. Сол балалармен қазіргі шәкірттерімді салыстырып отырсам, жалпы психикалық, физиологиялық ерекшеліктерінде бәлінде айырмашылық аңғармаймын. Себебі біздің алдымызға келетін бала 6 жастағы бала ғой. Оның сол зейіні тұрақсыз, моторикалық қол қимыл дамымаған әлі, жеткіліксіз дамуы және оның психикасы қозғалмалы болып келеді. Ал қазіргі бірақ балалардың бір ерекшелігі, бұрынғы 10 жыл бұрынғы балаларға қарағанда, қазіргі балалар көптеген ақпараттардың тоғысқан легінде өмір сүріп жатыр. Ал осы көптеген жан-жақтан келіп жатқан ақпараттарды өзіне қажетсін өңдеп, іріктеп ала білуге үйрету, бұл біздің негізгі міндетіміз. Әрине. Біз енді жалпы осы көрермендерде біздің де басымызда өтіп жатқан қалыпты жағдай, үйдегі жаңағы оқушы мектеп жасында оқушыларымызға, бастауыш сыныптағы үйдегі інілерімізге, қарындастарымызға сабақ оқытқан кезде, бір енді түсіндіре алмай, жүйкеміз жұқарып, бізге қиыншылық тудырып жатады. Жалпы осы жөнінде оқыту методикасы жөнінде қандай ерекшеліктер бар, сол жөнінде айта кетсеңіз. Иә, бұл қазіргі таңдағы өзекті мәселелердің бірі. Көптеген ата-аналар үй тапсырмасын орындауда қиналамыз деп айтып жатады. Менің ойымша, мұғалім қазіргі заманғы әдістерді меңгермейінше жан-жақты мұғалім бола алмайды. Ал қазіргі таңдағы ең негізгі өзекті әдістердің бірі бұл интерактивті оқыту әдістерін қолдану. Мысалы, баланы тек қана жалаң біліммен қаруландырмай, оны сыни тұрғыдан ойлай білуге. Бұл неліктен қажет, бұл не үшін, қалай болар еді, бұны жалғастырсақ қалай өзгерер еді деген сияқты баланы ойлануға жетелейтін сұрақтар беруге тырысу керек. Ал бұл орайда Марал Жанпейсованың модульдік оқыту технологиясы, Қараевтың сыни тұрғыдан ойлану технологиясы өте пайдалы деп ойлаймын. Яғни бұл әдіс бойынша балаларды топтық оқыту формасын қолдану арқылы оқытқан тиімді. Сол кезде бала тек қана мұғалімнің жетелеуімен ғана жүрмейді, олар өздері бір-бірімен диалогқа түседі, бірін-бірі бағалай білуге, бір-бірінің жауабын тыңдай білуге үйренеді және өзіндік бағалауға үйренеді екен. Жалпы сіз өзіңіз ұстазсыз, сіздің үлгілі ұстазсыз, сіздің жолыңызды қуып келе жатқан қазіргі жастар, балаларға білім беру барысында, білім беру мақсатында осы салаға кіргендегі үрдісі қандай, осы жөнінде айтып кетсеңіз. Осы салаға қалай келеді, қалай қандай оймен, яғни қандай мақсатпен деген секілді. Енді ұстаздықты тек қана өзінің жүрек қалауымен қалаған адам ғана бола алады. Себебі бұл мамандық қызығымен қатар жауапкершілігі зор мамандық деп ойлаймын. Себебі сенің қолыңа ұлттың тағдыры беріліп отыр. Ал ұлт тағдыры ол мұғалімнің қалай тәрбие беруінде, қалай білім беруіне байланысты. Сондықтан да бұл мамандыққа келу үшін ең алдымен сенің өзіңнің мектеп қабырғасында жүргенде
теориялық білімі мықты болу керек. Себебі сол теорияны сен балалардың санасына сіңіресің ғой. Сондықтан ең бірінші сенің білімің жақсы болу керек. Екіншіден өз шәкірттеріңе деген сүйіспеншілік болу керек. Осы өз мамандығына деген сүйіспеншілігі бар балағана осы мамандық иесі бола алады адамдар. Әрине. Біздің бала кезімізде, мектеп жасымызда біздің идеалымыз ол біздің ұстазымыз болды. Біз ұстазымызға еліктейтін едік. Оның әрбір айтқан сөзі біз үшін бір ерекше бір құндылық болып есептелетін еді. Енді сіз де қазір ұстаз болғаныңызбен оқушы болдыңыз, студент болдыңыз. Өмірдегі жалпы сіздің идеал ұстаздарыңыз? Әрине, ұстаздың алдынан өтпеген жан жоқ шығар. Сондықтан да менің де өмірімде ерекше із қалдырған, бағыт-бағдар берген ұстаздарым болды. Атап айтатын болсам, ең алдымен өзім мектепте оқып жүргенде математика пәнінен дәріс берген өзімнің әкем. Ол кісінің мені математика әлеміне жетелеген қадамының арқасында мен негізі басында математика пәнінің мұғалімі болғым келген бала кезімде. Сосын тағдырдың қалауымен осы бастауыш сынып мұғалімі мамандығын таңдап кеттім. Ал енді институтта оқып жүргенде өміріме ерекше әсер қалдырған ұстазым педагогика ғылымдарының кандидаты профессор доцент Айболған Кенжеғұлдан ерекше айтып өткім келеді. Осы кісінің ғылыми жетекшілік жасауымен бастауыш сынып оқушыларының жазбаша тілін бірінші кезекке шығару деген тақырыпта дипломдық жұмыс қорғадым. Осы жұмысты жазу барысында 4 жыл бойы өзімнің өміріме қажетті ең негізгі қасиеттерді бойыма сіңірдім деп ерекше айта аламын. Енді институтта теориялық білім алған болсам, оны практикада қолдана білу жолында өзімнің өмірлік ұстазым деп білім беру ісінің үздігі Ыбырай Алтынсарин атындағы медальдің иегері Малайдар Марта Есіркепқызын ерекше айтып өтер едім. Ол кісінің қажет жерде қатаң талап қоя білуі, әділсін айта білуі тәрізді ерекше қасиеттерін өзіме үлгі тұтамын. Ал осылайша енді ұстаздарымды айта беретін болсам, бүгінгі студияны пайдалана отырып, өзімнің өмірлік ұстаздарым ата-енеме де үлкен рахметімді айтқым келеді. Себебі атам өзі де ұзақ жылдар ұстаз болған кісі, менің жұмысымның қиындық екенін, қиын екенін, жауапкершілігі мол екенін ол кісілер түсінеді. Үнемі қолдап отырады, бағыт-бағдар беріп отырады. Осы атам мен енеме үлкен рахметімді. Бәрекелді. Сіздің бұл алғысыңызды барша Ақтөбенің дүйім жұрты баршасы естіп отыр және де өзінің келінінен осындай көпшіліктің алдында алғыс естіген әрбір ата ене үшін үлкен бақыт қой. Бізге хабарласып отырған көрерменіміз бар. Көрерменімізбен сұхбаттасып алсақ. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Сау. Қайырлы таң. Мен барлығыңды ұстаздар күнімен құттықтаймын. Бәрекелді. Ұстаздарға көп жетуге тілектеспін. Неге десең, менің екі қызым Жанна Зұлқарнайқызы, Бақыт Зұлқарнайқызы екеуі де ұстаз, Бақыт 6-шы мектепте, а Жанна 29-шы мектепте музыкадан береді, Бақыт информатикадан. Ал енді тағы қарындасым осы 6-шы мектепте көп жыл жұмыс істеген Қосназарова Дәметкен Кенжебай қызын құттықтаймын қарып пенсияда. Соның барлығына ана келіні анарды құттықтаймын. Әрине. Бәріне денсаулық тілеймін. Бәрекелді. Амандық тілеймін. Тек жетістікке жете беруді тілеймін. Аман болыңдар, бақытты болыңдар. Рахмет. Барыңды. Құттықтап жатқан көрерменіміздің есімін біліп алсақ аға. Бәрекелді. Ендеше баршаларыңызды мерекеңізбен құттықтап жатыр. Көп-көп рахмет. Рахмет. Ендеше тағы да бір айта кетсек, ұстаздық қазір таңда сүйіп таңдаған, ұстаз болып туылған деп айтсақ та болады, былайша айтқанда ұстаздарымыз бар және де өмірдің бағытымен осы ұстаздық сфераға, ұстаздық жолға келгендеріміз бар. Екеудің айырмашылығы қанша жұмыста? Енді жаңағы ең алдымен айтатын болсақ, өз жүрек таңдауымен қалаған мамандықтың сен нағыз өзінің иесі бола аласың деп ойлаймын. Мен мысалы өзім нақты өзім туралы айтатын болсам, мен бұл мамандықты өзім жүрек қалауымен қаладым. Себебі ата-анам осы мамандықтың иелері, жаңа айтып өттім ғой, әкем математика пәнінің мұғалімі, анам бастауыш сынып мұғалімі болған деп. Сондықтан да осы ұстаздардың ортасында жүріп, осындай мамандықты таңдамауым мүмкін емес болды. Әрине. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар, сұхбаттасып алайық. Саламатсыз ба? Қайырлы таң. Саламатсыз ба? Есіміңіз? Есімім Мадина.
Мен бүгінгі тақырып жөнінде кішкене айтып өтсем, яғни ұстаздарды төл мерекелерімен құттықтап, және беделі туралы айтып отыр. Енді әрине ұстаздардың беделі жоғары болған өзімізге жақсы, ұстаздарын жақсы білім беріп, балаларымызды жақсы тәрбиелеген, бұл ең бірінші ұстаздың білімділігін, тәрбиелілігін білдіреді деп ойлаймын. Соған байланысты осы ұстаз туралы бір-екі жыршымақтарын оқып өтсем. Әрине. Қанша жандар тәліміне құштармын, әр сөзіңді жүрегімде ұстармын. Шәкірттері басын еп өтетін елімізде еңбегі зор ұстаздың. Бекем етіп біздегі осал тұстарды жібітетін жүректегі қысқарды, ұрпағына ұлағатын ұқтырған құрметтейміз тым ерекше ұстазды. Кеудемізге өзін жаққан ізгарман, ақ көңілін аққу болып ұшталдан, қасындағы қымбаттының қазірін үлгі неге алу керек ұстаздан деп. Бұл менің өзінің әкемнің шығарған өлені, Мәлікті Дәлі деген ұстаз ақын. Керемет. Көп-көп рахмет. Рахмет көп-көп. Керемет көңіл күй сыйлады ғой бізге. Қандай керемет. Енді сіздің қазіргі жұмыс жасап жатқан жеріңіз жөнінде, ұстаздық білім беріп жатқан жеріңіз жөнінде айта кетсеңіз. Мен енді қазір Ақтөбе қаласындағы номер 32-ші мектеп-гимназияда жұмыс жасап келемін. Бастауыш сынып мұғалімімін. Жалпы мектеп туралы айта кететін болсақ, біздің гимназиямыз 1991 жылы ашылған Ақтөбе қаласындағы ең алғашқы қазақ гимназияларының бірі. Мектептің ашылу рәсіміне елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың өзі келіп қатысқан. Бұның өзі біздің мектеп үшін үлкен мәртебе. Қазіргі таңда біздің мектеп өзін өзі тану пәнін өзге пәндермен интеграциялау атты пилоттық жоба аясында эксперимент жүргізіп келеді. Сонда біздің негізгі мақсатымыз баланы жалаң біліммен қаруландыру емес, оның бойында ақиқат, сүйіспеншілік, ішкі тыныштық, дұрыс әрекет, қиянат жасамау секілді асыл құндылықтарды бойына сіңіру. Осы арқылы ұлттық рухы жоғары тұлға қалыптастыру. Бәрекелді, енді біздер керемет сұхбат жүргізіп жатырмыз, бірақ дегенмен әттең тоғының келтесі ай дегенде уақытымыз шектеулі. Өзіңізге көп-көп алғыстар тілейміз, көп-көп рахмет. Тағы да бір сәті түсіп жатса, студиямызға келіп қонақ болып, ерекше сұхбат жатармыз. Біз өзіңізбен қоштасқанымызбен, көрермендерімізбен қоштаспаймыз, қымбатты көрермен. Алда бізде жарнама, содан соң ақпараттар топтамасы. Бізбен бірге болыңыздар. Рахмет.